Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, төрт түлік мал сиыр қауым, арнаға қош келдіңіздер. Бүгін 11 сәуір 2024 жыл. Бүгінгі түсірілімде Жамбыл облысы Мерке мал базарындамыз. Нарықтағы қой ешкі бағаларымен таныс боламыз. Арнаға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, аямай лайктарыңызды басып, комментария жазып, видеоны соңына дейін тамашалаңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз болсын. Жаңа видеолар жіберіп алмау үшін қоңыраушаны басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Төрт түлік малдарыңызға жарнама жасағыларыңыз келсе, WhatsApp нөмірге жазсаңыздар болады: 8707 192 05 29. Өтіп жатыр десеңші. Қанша бас бар? 10 бас қой. 10 бас. Қай жақтікі? Жаңа тұрмыс. Жаңа тұрмыстікі ма? Жаңа тұрмыстікі екен. 36 мыңнан сұрап жатыр. 10 бас бар екен. Ал? Қайда туғандар? Декабрьдің аяғы. Декабрьдің аяғы ма? Декабрьдің аяғы екен. 10 бас. 36 мыңнан сұрап отыр. Ұрғашы еркек аралас екен. Сау. 3 мың теңге болса бересің. 43? 43 болса берем дейді. 707 326 326 16 89. 16 89. Жаңа тұрмыс ауылында. Жаңа тұрмыс екен, хабарласыңыздар. Берекесін берсін, бауырым. Тоқтылар. Ұрғашы тоқтылар екен, 45 мыңнан сұрап отыр. Саудалары бар. Қай жақтікі, аға? Луговойдікі ма? Луговойдікі екен. Қанша бас бар? 14 бас. 14 бас бар екен. Ұрғашы тоқтылар. 45 мыңнан сұрап отыр. Саудалары бар екен. Сегіз жеті жүз бес 705 561 561 07 07 21. 21, хабарласыңыздар. Саудалары бар екен, 45 мыңнан сұрап жатыр. Тоқтылар, ұрғашы тоқтылар. Берекесін берсін, аға, саудаңыздың. Ұрғашы тоқтылар ма? Еркек па? Еркек тоқтылар 65 мыңнан сұрап жатыр. Қай жақтікі бұл? Қордайдікі ма? 65 мыңнан сұрап жатыр екен. Қанша бас бар, бауырым? 25. Саудалар бар ғой, иә? Саудалар бар. Еркек тоқтылар. Қордайдікі екен, 65 мыңнан сұрап жатыр. 25 бас бар екен. 8 747 457 25 96. 25 96, хабарласыңыздар. 65 мың сұрап жатыр. Еркек тоқтылар, саудалары бар. Қордайдікі екен. 25 бас бар. Қошқарлар 150-180 мыңнан сұрап жатыр. 3-4 жасар қошқарлар екен. 150-180 мыңнан сұрап жатыр. Сауық қанша болады? 55. Секші? 95. 95 мың екен. Мына тоқтыларыңыз? 45 50-ден. Тоқтылар 45-50. Ұрғашы ма, еркек па? Бұл қошқар не деп жатсың, бауырым? Неше жасар қошқар? 2 жасар ма? 2 жасар қошқар екен. 160 мың сұрап отыр. 10-нан бастап 95-ке дейін ғой. 110-нан 95-ке дейін. Неше жасарлар бұлар? Бір жасарлар бар. Бір жасар? Енді шығар. Бір жасарлар екен. 95 мың, 110 мыңға дейін екен. Қанша бас бар? 8 бас бар. 8 бас. 8 бас бар екен. Қай жақтікі? Местный ма? Местный екен. Ерке. Ақтоған. Ақтоған екен. Местный. Бордақылар 4 ай мен 6 айдың арасында байланғандар екен. Саудана береке берсін, бауырым. 65, 80, 85 қой, иә? Саудалары бар екен. Мынын деп айтсаң, саудаласаң, бұл сырып алып кетіп жатыр саудаласып. Сонда айтқан бағаға сатып. Қанша байланған бұлар, аға? Қанша байланған? Жаңа жылдан бері тұр үйде. Жаңа жылдан бері ме? Жаңа жылдан бері тұр үйде. Бордақ соқтылар екен, еркек қошқар. Лақ ешкілер 35 мыңнан болып отыр. 8 бас бар ма? 8 бас бар екен, ешкі, лақтағы ешкілер. 35 мыңнан сұрап отыр. Саудалары бар. Қай жақтікі бауырым? Жауғаш батыр. Жауғаш батыр. Жауғаш батыр. Кеңестің Кеңестің ар жағы ма? Лақтары қаяқта? Анау отырғандар ма? Сегіз лақтарымен де бар екен, бір лақтарымен де бар екен. 8 бас. 35 мыңнан сұрап отыр, саудалары бар. Ауылда мынандай бір қырғы бар. Қырқы бар ма? 40 бас бар екен. Лақтарымен тау жалпы. Сауық па мынау? Ол сау не? Пішпе. Пішпе ма? Сек. Қанша бұны сұрап отырсыз секке? Сек 65 мың сұрап отыр. Саудасы бар екен. 8778 742 742 92 39. 92 39 хабарласыңыздар. Нұртілеу деген бауырымызға хабарласыңыздар. 40 бас бар екен осында. Лақ ешкілер. 35 мың сұрап жатыр. Саудалары бар. Егіз лағымен де бар екен. Все, берекесін берсін, бауырым. Қошқарлар 120 мыңнан сұрап жатыр. 2-3 жасар қошқарлар екен. 5 бас, е? 5 бас. Қай жақтікі? Қордай. Қордай. Қордайдікі екен. Қанша байланған мыналар қошқарлар? Декабрь, январь, февраль, март. 4,5 ай болды. 4,5 ай. 4,5 ай байланған қошқарлар екен, әдемі әдемі. 120 мыңнан сұрап отыр. 85 мың сұрап отыр. 1,5 жасар қошқар екен. Қай жақтікі? Қордай? Қордайдікі екен. Қозылы қой. 55 мыңнан сұрап отыр. Бірінші қозылар абы? Теке ма, серке ма? Қанша отыр теке? 35? 35 мың сұрап отыр теке. Қозылы қойлар 55 мың сұрап отыр екен. Бірінші тумалар. Қозылы қойлар 65 мың сұрап отыр. Неше туған бұлар, аға? Ұсақ, біреуі екі туған, біреуі бір туған. Біреуі бір туған, біреуі ұсақ, екі туған екен. 65 мың сұрап отыр. Қай жақтікі, аға? Қай жақтікі? Местный ма? Еркемке екен, местный. 100 мыңнан сұрап отыр. Бір жасқа толған қошқарлар екен, әдемі әдемі. Бордақ. Қай жақтікі, көке? Луговой? Луговой екен. 775 714 09 57 хабарласыңыздар. 100 мыңнан сұрап отыр. Әдемі әдемі қошқарлар. Саудасы бар. Хабарласыңыздар. Берекесін берсін аға саудаңызға. Бақ ешкі 35 мыңнан сұрап отыр. Екінші тума екен. Қай жақтікі бауырым? 180 мың сұрап отыр. Кесар қошқар. Неше жасар? Жас 2 жыл. 2 жасар қошқар екен. 180 мың сұрап отыр. Саудасы бар екен. Қай жақтікі бауырым? Қай жақтікі? Мерке ма? Местный екен, меркенікі. 707 993 993 38 38 39. 39 хабарласыңыздар. Саудасы бар екен. 180 мың сұрап жатыр. Asma asma. Лақты ешкілер 25 мыңнан болып отыр. Тоқал, тоқал ешкілер екен бәрі. Бір лағымен ау бәрі? Бір лағымен екен. Луговойдікі. Қанша бас бар? 5 бас бар екен. Біреуі буаз дейді. 707 707 172 23 90 хабарласыңыздар. Саудалары бар екен. 25 мыңнан сұрап жатыр. Луговойдікі екен. Саудаларыңызға береке берсін. Егіз қозысымен 75 мыңнан сұрап жатыр. Біреу ау егіз, е? Қалғандары? Бегапский қозысы. Олар қанша? Олар 70 мыңнан ба? 70 мыңнан екен. 3 бас па сонда? 3 бас екен. Қай жақтікі? Ақыртөбе. Ақыртөбенікі екен. Ақыртөбеден Нурик деген. Нұртілеу. Нұртілеу деген бауырымыз екен. 747 914 40 59 хабарласыңыздар. Берекесі берсін бауырым. 33 мыңнан 33 мыңнан сұрап жатыр екен. Саудалары бар. Мына екеуі жатқан ұрғашы ма? Қалған еркек қой, е? Қозылы қой қанша отыр аға? Қозысы дәу екен, е? 80 мың сұрап отыр қозылы қой. Қай жақтікі бұл? Местный ма? Местный екен, меркенікі. 33 мыңнан тоқтылар. Қозылы қой 80 мың сұрап отыр. Меркенікі екен, местный. Ұсақтар екен, 42 мыңнан сұрап отыр. Қай жақтікі көке? Осы жақтікі ма? Мерке? Местный екен. Қозылар 38 мыңнан сұрап отыр. Аралас екен ұрғашы еркек. Мынау сауықтар ма? Қанша отыр сауықтарыңыз? 47. Сауықтар 47 мың болып отыр екен. Қай жақтікі көке? Меркенікі екен, местный. Қозылар 38 мыңнан сұрап отыр. Саудалары бар. Ұрғашы еркек аралас екен.